Сәлем, достар, мен Жасик Геймс. Бүгін біз деген Roblox ойнайтын боламыз. Иә, менің мобизоным үлкейіп кеткен. Көше бүкіл үлкейіп кеткен, мен үлкейтіп алдым өзім шұқып. Короче, бүгін біз деген андай құлайтын симулятор ойнаймыз. Кеттік па? Мәші, қызық екен. Пока! Типа бупи сияқты лестницадан түсе алмайтын. А, мама, құтқар мені. Мама! Мен қазір если құтқармасаңдар, менің басым айналып кетеді деп жатыр. О! Ей, тұрса енді қалай тұрады? Резет істеу керек па не? Бля, файфа. А, надо басу керек па? Дол. Это, конечно, мінекей ма? Мына Ё-моё, міне. Сосын басса, достар, мына симуляторды күнде ойнаймын шығар. Ана қалшы. Чатқа бірнәрсе жазып жатыр біреулер. Короче, қазір секіріп құлаймыз. А, мынау не та? Бам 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 бам. Уй. Ой. Дun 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 дun. Тік болды. Йо, жынды. Ана жаққа барып көрейік, достар, бассейнге. Мен ана жаққа дедім, негізі бассейн дейді ғой, жоқ, бірақ бассейн адам не берейік. Пофиг. Бассейн дым болмайтын сияқты. Мхм, дым болған жоқ. Столды басамыз. Ей, а. У, тут жоқ бара жатырмын. Не, менің... Чё? Өзін өзі дағылайды екен ғой. А, давайте, достар, самый опасный прыжок. Ой! Аяғы сынып қалды. Қалай жатыр. Мә, ана жақтан секірдік па? Ләззат істеп көрейік, сол жақтан шығамыз, ә? Сол жақтан шықсақ, сол жақтан шықсақ. Е, сол жақтан шыққан жоқпыз, оның қасындағысынан шықтық. Бірақ сол жаққа секіру керек, достар. Лайк басып, подписаться етіп көріңдер. Мынау әлемдегі күшті симулятор, достар, сондықтан лайкосик, лайкосик. Смело лайк. И Roblox деген сөзді жазыңдар, если видеоны қарап болсаңдар. И what the fuck, ұштық қой. Мама, мен тағы лестницадан түсе алмаймын. Жаңа үстіңгі жазаны секірдік. Тік, болды, сразу түсіп кетеміз. Міне, мына жаққа мінуге болады баспалдақпен, бірақ мынау ұзын дол сияқты, бірақ ана ұзын. Ана ұзын. Мынау ұзын еді. Не қайда андай ұшатын? Не болып жатыр мына жақта? А, алысқа ұшу керек. Тоқтаттым. Қалай мінеді? А, міне міндім. Чё? Вау! Фак! Қаяққа ұшып кеттік біз? Мен білмеппін мындай күшті симулятор болатынын. Реально, достар, білмеппін мен андай. И... Как это? What the... Қалай істеді? Айтыңдар, достар. Вау! Мен асып кеттім, прикиньте, достар. Вау, мен почти құлап кеттім. Ну, құлаған жаман идея болды ше. Да ладно. Ұшып құлап кетсем, о, мынау міне ұзақ мініп жүрсіз. Чё? Маған не болған? Опа. Достар, мынандай өмірлерімді көрдіңдер ма? Концертте жүрген сияқты. Ой, дықс, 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 дықс. А, бәрі сөйтіп жүр. Мынаны қараңдар. Нелегсе? Екеумізге мінгенбіз дейді. Лайк басыңдар. Обязательно мынандайға лайк басу керек. Қараңдар. Опа. Енді құлаймыз. Жынды ойын достар. Күлкіден өлесің. Ту болды, мен нормальный адам болғым келеді. Жоқ, мен ондай болғым келмейді. Жоқ. Атымен туц туц билейміз, туц туц туц. Опа, опа, опалай, опа, допа, топалай. Достар, к сожалению, монтаж жасамаймын мен. Что-то фигня. Үш секіріп кеткен жақсы. Тұр. Жоқ, достар. Не, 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 не. Жоқ, ұшпаш. Менде мінгім келеді. No, please, no, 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 no. Тұр, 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 тұр. Неге? Достар, паузада тұра тұрамыз зато. Прикол, достар, үшеуміз рахаттанып жатырық. Достар, ортаға қарай жатайын мен. Опа, все, жатамыз өйстіп, достар, кайфовать етіп, пока анау келгенше. Ал біз пока что паузада тұра тұрамыз. Жаңа тағы біреу түсті, ана қызыл ше. Үшеуміз рахаттанып жатыр, кайф. Достар, короче, қазір не, парашютті күте тұрамыз анау. Лучше, достар, паузада болған жаман ақ екен, дым көре алмай қалдым. Бір шашылып қалды ма, бір жаққа батып кетті ма. Бум! Міне жарылып жатыр. Қайда? О, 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 о. Болды, жатып аламыз, достар. Тоғырып жатыр мен, достар. Все, көтеріліп жатыр. Жоқ! Жоқ, батып кетші, кетпеш. Ду-ду-ду-ду. Тұрш. Жата беремін, маған бәрібір. Ой, жоқ, тұрш, жатқан жоқпын. Ой! Мына жерге жатып алайын. Тұрш. Все. Ой, рахат ай, жата тұрайық шамалы күнге қыздырынып. Все, достар, кеттік, короче. Бұл міне адам, қазір, қазір, қазір. Резет етейік. Резет. Зато біз ана үстен шығамыз, сол үстен біз деген секіреміз. Мына видео шамалы ұзақ болады деп ойлаймын. Қалап тұр, потому что деген. Бол! Бам! Жоқ, мен резет етемін де дұрыстап істеймін, достар. Полетта долды басуға болмайды екен. Сондықтан мен шетінде тұрамын да басып қаламын. Вовремя. Жарайды. Басып қаламын, болды. Мала, мала, бэйби, бан. Танцуй со мной, танцуй со мной. Достар, мына видео музыкамен болады шығар. Сондықтан сендер менің даусымды шамалы естисіңдер или просто естімейсіңдер. Сонымен, достар, видеомыз аяқталады. Видеодан лайк басып, подписаться етіңдер. Сіздер маған болған мен Жасик Геймс. Пока.